Армысыздар, қадірменді көрермендер, ТДК 42 телеарнасында әдеттегідей қорытынды жаңалықтар. Жаңалық тізгіндері Ершат Жаскелеңұлы. Және Нұргүлжан келді қыза. Қайырлы кеш, алдымен басты тақырыптар. Қазақстан өзінің экспорттық әлеуетін көтеріп, импортты азайтпақшы. Орал қаласында 9 мамыр жеңіс күні мерекесі ауқымды деңгейде аталып өтілді. Бүгін шаһарымыздағы мұз айдынында ұлы жеңістің 70 жылдығына орай жеңіс кубогына шайбалық хоккейден батыс аймақтық чемпионат оздырылды. Алдымен елорда жаңалықтарына кезек берсек. Қазақстан өзінің экспорттық қабілетін көтеріп, импортты азайтпақшы. Бұл ауыл шаруашылық саласында қолға алынғалы отырған шаруа. Ауыл шаруашылық министрлігі 15 жобаны жүзеге асырып, салада бірқатар өндіріс орындарында ашпақ. Басты мәселе ағымдағы жыл экспортты көбейту. Ендігі 2015 жылдың 2 айында 620 мың тонна құс еті сыртқа шығарылған. Ауыл шаруашылық өнімдерін көбейту, оны сыртқа шығару аясындағы министр Асылжан Мамытбековтың жоспарлары жайында толығырақ тілшіміз Әселім Әбілдинова баяндайды. Өткен жылы тәуелсіздік алғаннан бері елімізге сырттан келген тауарлар көлемі айтарлықтай төмендеген. Азық-түлік импортының төмендеуі алғаш рет былтырғы жылы байқалды. Олардың нақты деректерін айтатын болсақ, мысалы, жалпы азық-түлік импорты 6.2%-ға төмендеді, ал Евразиялық экономикалық одақ елдерінен келетін импорт 10%-ға дерлік төмендеді. Мен тағы да айтқым келеді, бұндай үрдіс алғаш рет байқалған. Сиыр етінің импорты 42.3%-ға, жұмыртқа 3 есе, картоп 2 есе, қияр 4.8 есе азайды. Сонымен қатар экспорттың әлеуеті өскен. Өткен жылы 12 мың тоннаға жуық ет және ет өнімдері экспортталса, соның 7 мың тоннасы сиыр еті. Ну, можно сказать, экспорта у нас не было. Бізде соңғы 25 жылда ет экспорты болған емес. 2013 жылдан бастап ет өнімін сыртқа шығара бастадық. Өткен жылы 7 мың тонна сиыр етін саттық, ал қайта өңделген өнімен 12 мың тонна құрады. Негізінен Ресейге, Қытайға және Өзбекстанға етімізді сатып жатырмыз. Ресей мен Қытай әлем бойынша сиыр етін импорттап отырған 10 ірі елдің қатарына кіреді. Тек ағымдағы жылдың 2 айында 620 мың тонна құс еті экспортталды. Ірімшік және сүзбе экспорты 316 тоннаға жеткен. Өткен жыл мұндай көрсеткіш болмаған, дейді министр. Экспорттың әлеуетін өсіріп, импортты азайту мақсатында Қазақстан 15 инновациялық жобаны қолға алмақ. Бұл шетелдік инвесторлардың қаражатымен жүзеге асатын шаруа. Аталған жобалардың жалпы құны 190 миллиард теңге. Ет өңдеу бойынша 4 жоба жүзеге аспақ. Құны 60 миллиард теңгені құрайтын құс фабрикасы салынады. Жылына 90 мың тонна өнім шығару жоспары бар. Бұл импортты 50%-ға дейін төмендету мүмкіндік береді. Сүт шығару және оны өңдеу бойынша да жобалар жоқ емес. Астықты терең өңдеу жобасы да іске асырылмақ. Ал шаруашылық саласында технологияның дамуы елімізде мүйіз, тұяқ және қанның өзін өңдеуге мүмкіндік беріп отыр. Бұл қалдықсыз өндіріс деп аталады. Әселім Әбілдинова, Ғайнзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Орал қаласында 9 мамыр жеңіс күні мерекесі ауқымды деңгейде аталып өтілді. Ұлы Отан соғысына қатысып, жат жерлерде қаза болған және елін қорғап туған жеріне оралған ардагерлердің суреттерін қолдарына ұстаған азаматтар ерлікке тағзым акциясына қатысып, бір мезетте бірнеше ескерткіш басына гүл қойып тағзым жасады. Жеңістің 70 жылдығына арналған шаралардың ең ауқымдысы мәңгілік алау басында оздырылды. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Орал қаласында жеңіс мерекесі ел басына күн туған шақта толарсақтан саз кешіп, қолына қару ұстап, елін қорғап, ерен ерлік көрсеткен батырлардың ескерткіштері басына гүл шоқтарын қою рәсімімен басталды. Ал одан әрі ардагер жауынгерлер ерлікке тағзым акциясына қатысушылар мен барлық қала тұрғындары жеңіс алаңында бас қосты. Батыс Қазақстан облыс әкімі Нұрлан Ноғаев ардагерлерді мерекемен құттықтап, бейбіт күн үшін алғысын білдірді. Ұлы Отан соғысындағы ұлы жеңістің 70 жылдығымен шын жүректен құттықтаймын. Еліміздің президенті, Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің бас қолбасшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев айтқан болатын. Алдыңғы буын ағаларымыз бен соғыстағы жеңістері мен біздің қазіргі жеңістеріміз тығыз байланысты. Егер олар өз ерліктерімен елімізді қорғап қалмаса, біз бүгінгідей мемлекет құра алмас едік деген болатын.
Аймақ башысы майданға қосқан отандастарымыздың үлесін зор бағалап, әрбір бесінші қазақстандықтың женісті жақындатуға атсалысқандығын атап өтті. Айта кетейік, женіске жету жолында көрсеткен ерлігі үшін 528 қазақстандық Ұлы Отан соғысы батыры атағын еленді. Соның ішінде шығыстың қос шынары Мәншүк Мәметова мен Әлия Молдағұлова бар. Төрт отандасымыз екі дүркін кеңес одағының батыры атағын алған болатын. Соғыс басталғаннан кейін 18 жас пен 50 жастағы азаматтардың барлығы мәбізді өйтетіп армияға шақырды. 41 жылы декабрьде Енсеттің бірінші көзінде жылғызында осы оралуайын қаматты арқылы армияға шақырылдық. Перепад көтапқыта Орынбұр тоңырауынды болып, содан соғысқа аттан Харков барыны түбінде ұрыстарда болды. 28-ші танковый бригада. Бұл күннің басты кейіпкерлері от пен оққа төтеп берген көнекөз ардагерлер мерейтойға қатысып тұрғындар мен елжанды барша азамат мәңгілік алауға гүл шоқтарын қойды. Екінші дүниежүзілік соғыс адамзат тарихындағы ұлы оқиға, оның салған салдары мен азабын, қайғысы мен қасіретін ешқашанда ұмыту мүмкін емес. Ал бабалардың алдында мың тағзым жасау бүгінгі ұрпақ үшін қасиетті борыш. Батыс Қазақстан облысынан сол Сұрапылға 70 мыңдай азамат аттанған болатын. Олардың арасынан қаншамасы жат жерде мерт болды. Мына алаулап жанған мәңгілік алау сол боздақтардың рухы мен ата-баба ерлігінің мәңгілік ұрпақ есінде есте қалатындығының бейнесі. Ал буыны бекіп белігі атпай жатып тылда еңбек еткен ардагерлер қой үстіне бозторғай жұмыртқалаған заман мәңгілік болсын деп тілеп жатты. Бұл мейрамға жетеміз деген жоғыз жеттік. Бәріне де көп-көп рахмет енді. Мейрамдарын құтты болсын, денсаулықтарын мықты болсын. Батыс Қазақстан облысынан соғысқа 70 мыңнан аса азамат қатысса, олардың қаншамасы жау қолынан мерт болды. Қаншама ана зар илеп ұлынан айырылды. Соғыстың жанға салған жарасын ешқашанда ұмытуы мүмкін емес. Бүгін ұлы жеңістің ұлы мерекесі күнінде мыңдаған қала тұрғындары және облыс тұрғындары қонақтары осы жеңіс күнімен құттықтауға орталық алаңға келді. Бұл біздің батыр ата-бабаларымызға рухына сол майданнан келген батыр ер азаматтарға және тыл ардагерлеріне жалпы бүкіл соғысқа қатысқан біздің батырларға тағзым етуге басымызды июге осында келіп отырмыз. Мерекелік шара барысында ардагерлер мен қала тұрғындары шағалауда дайындалған майдан шебіндегі құнарлы ас болған жауынгерлік ботқадан дәм татты. Ұлы жеңістің 70 жылдығы барша тұрғындарға құтты болсын. Эльмира Рахмешова, Нұрлан Қонашев, Александр Гравриев, ТДК 42 телеарнасы. Ағымдағы жылы ұлы жеңіс мейрамына ардагерлерімізге арнап дәстүрлі түрде дайындалатын сарбаз ботқасы әдеттегідей қалалық мәдени және демалыс саябағында емес жайық жағалауында оздырылған болатын. Өкінішке орай 500-ге тарта адамға дайындалған дастархан басында ардагерлеріміздің саны басым болмады. Өңір басшысының құттықтауынан басталған мерекелік шара барысын біздің арна тілшілері бақылап қайтқан болатын. Ендеше зер салсақ. Сұрапыл майдан жылдары сарбаздарға рух берген әндер шырқалған мерекелік шарада Ұлы Отан соғысы мен тыл ардагерлерінің басы қосылып, өткен кеткенді еске алған болатын. Халықтың батырлары жеңіс алаңында мәңгілік алау мен отан үшін жан берген боздақтардың құрметіне гүл шоқтарын қойып, замандастарымен әңгіме өрбіткендеріне дән риза екендіктерін де жасырмады. Құтты болсын мейрамдарым. Келесі мейрамға жете берейік, тыныштық болсын. Отанымыз тыныш болсын, ырыздығымыз мол болсын, ойымыз жоқ болсын.
но картарда осындай кішкене сыйлап рахметімізді айтамыз сіздерге. Ұлы жеңістің 70 жылдық мерейтойын қарсылау барысында ардагерлерімізге арнап арнайы ақ дастархан дайындалып концертті бағдарлама ұсынылуда. Сондай ақ бұл шара барысында сонау Сұрапыл соғыста нағыз асқа айналған сарбаздар ботқасы дайындалып ардагерлеріміз одан дәм татып өткен кеткенді еске алып жатыр. Біз осы отанымызды қорғаған ардагерлерімізге алғысымызды білдіреміз. Біз олар болмағанда осы жарық дүниеде жүрмес едік. Біз Қазақстанда және осы СССР-дің құрамында болған ардагерлерге өте алғыстарымыз шексіз. Бүткіл қазақстандық жастар бәрі осы ардагерлердің алдарында бас иеді. Жеңіс келді дарама, жеңіс келді қарама. Жеңіс келді әке ол елдер балаға. Дегенмен де көптеген ардагерлеріміздің дастархан басында толықтай болмағаны көңіл көншіткені рас. Себебі ұлы жеңістің 70 жылдығында 80-ге не 90-ға келген аталарымыз бен әжелеріміз денсаулықтарының нашарлығынан мерекелік шарада толық қатыса алмаған сыңайлы. Сондықтан да санаулы қалған ардагерлерімізді мерекелерімізде ғана емес, әрдайымда ардақтап жүруіміз парыз. Саид Басар, Алтынбек Майкенов, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. 9 мамыр күнгі мерекелік шаралар кешкісін концерті бағдарламамен жалғасын тапты. Түнгі қалада Абай алаңына 2000-дай адам жиналды. Филармония әртістері шырқаған әскери патриоттық әндерді тыңдады. Әртістердің өнерін тамашалады. Жоғары деңгейде аталып өткен мейрам соңы әдемі отшашумен аяқталды. Концерттік бағдарлама түнгі сағат 9-дарда басталды. Абай алаңына жиылған халық соғыс жылдары шырқалған әндерді, әскери патриоттық әуендерді жергілікті әртістердің орындауында тыңдап көңіл көтерді. Не забывай эти грузные года, когда гремела волжская лада, земля тонула в ярости огня, и не было и ночи, и дня. Күндізгі ауқымды шараларға қарамастан, кешкілікте жиылған көпшіліктің қарасы қалың болды. Балашағасын лестіре келген тұрғындардың асыға күткені әрине мерекелік отшашу болатын. Биылғы жылы ұлы жеңістің мерейтойы болғандықтан дәстүрлі отшашу да жылдағыдан ерекше. Алаңға бұл күні отшашуды тамашалауға 2000-нан астам адам жиналды. Эльмира Рахмешова, Нұрлан Қонашев, Александр Гравриев, ТДК 42 телеарнасы. Астана қаласындағы ұлы жеңістің 70 жылдығына арналған шеруге қатысуға аттанған батыс қазақстандық ардагерлер шаһарымызға оралды. Естеріңізге саламыз, аймақтан осы салтанатты мерекеге қатысу үшін 17 ардагер жіберілген болатын. Олар елордадағы шеруден қандай әсермен қайтып келді? Бұл жөнінде арна тілшісі Эльмира Рахмешованың қар жауынгерлермен өткізген сұхбатынан білейік. Ұлы Отан соғысы ардагерлерін Орал халықаралық әуежайында үрмелі аспаптар оркестрімен қарсы алды. Ұшақтан түскен қарт жауынгерлердің бірі елорда төріндегі шеруден алған әсерімен бізбен де бөліскен болатын. Началось празднование. Мерекені тойлау біз үшін 5 мамыр күні басталды. Ұлы Отан соғысы ардагерлерімен кездескен облыс әкімі Нұрлан Ноғаев сол күні бәрімізбен шүйір келісіп, хал ахуалымызды білді. Ал 6 мамыр күні таңмен біз әуежайдан Астанаға аттандық. Елордадан ардагерлерді мемлекеттік қызмет істері агенттігі мен сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес саласының мамандары музыкамен, гүл шоқтарымен қарсы алды. 4 жұлдызды Кинг отеліне жайғастырды. Сол күннен бастап біз елбасының қатысуымен өткен концертке өзге де бірнеше шараға қатысты. Ұлы жеңістің 70 жылдық мерейтойына жеткен де бар, жетпеген де бар. Иван Гапич Астана қаласындағы шеруге осы арнайы тігілген киіммен қатысқан. Оның мына суреттегі бір кездегі әріптестері екен. Прокуратура қызметкерлері Гапич жақсақалды Астанада ерекше құрметпен қарсы алыпты. Бұдан өзге де бірнеше күндік мерекеден алған әсерін ардагер сөзбен айтып тауыса алмады. Впечатление об этом параде необыкновенное. Бұл шеруден алған әсерім керемет ерекше. Мен біздің әскеріміздің қарулы күштеріміздің жеделде ұтқыр жұмыс жасайтынын көріп масаттандым. Озық техника, сарбаздардың жеті қимылына қарап, қарт жауынгерлер бір риза болды. Айта кетейік, батыс Қазақстан облысынан Астанадағы жеңіс шеруіне 19 ұлы отан соғысы ардагерінен құралған делегация аттанған болатын. Олардың бәрі ерліктері жер жарған шеттерінен батыр жауынгерлер және қандай құрметке де лайықты жандар. Эльмира Рахмешова, Алтынбек Майкенов, Александр Гравриев, ТДК 42 телеарнасы.
Спорт жаңалықтарына кезек берсек, бүгін шахарымыздағы мұз айдынында ұлы жеңістің 70 жылдығына орай жеңіс клубына шайбылы хоккейден батыс аймақтық чемпионат оздырылды. Өз өңірлерінің намысын қорғауға келген ойыншылар мұз үстінде нағыз қызу тартысты ойын үлгісін көрсете білді. Мұны жанкүйерлер де мойындап отыр. Толығырақ тілші бейнематериалында. Атырау, Ақтөбе, Ақтау, Орал және Орынбор қалаларынан келген 7 команда күн бойына бақтарын сынап, өз өнерлерін ортаға салды. Дене шынықтыру және спорт басқармасының мәлімдеуінше, хоккей ойыны шаһарымызда жаңадан дамуда. Әзірге бұл спорт түрінен кәсіпқой команда әлі күнге дейін жинақталмаған көрінеді. Орал қаласының дене шынықтыру және спорт бөлімімен жеңіс кубогы ұйымдастырылып жатыр. Осы хоккейден барлығы 7 команда қатысып жатыр. Атырау қаладан 2 команда келді, және біздің Орал қаладан 2 команда жарысқа қатысуда. Және Ақтөбе, Орынбор қаладан келді, Ақтау қаладан келді. Атырау қаласының Каспийский командасы мен Оралдық команда арасындағы тартысты додада қарсыластар қақпасына шайба бірінен соң бірі соғылды. Ал нәтижесінде есеп 5-6 аяқталып көршілес жатқан облыстан келген команда жеңіске жетті. Жергілікті команда ойыншыларының пайымдауынша, екі жақтың да күштері тең болғанымен осы жолы қонақтардың бағы жанды. Но игра на упорная, соперник серьезный, соперника знаем. Біз қарсыластарымызды 5 жылдан бері жақсы білеміз. Өте жақсы команда, өз ісінің шеберлері. Біз оларды өткен жылғы чемпионатта жеңген болатынбыз. Әрине біздің команда әлі жас, сондықтан да алдағы уақытта қарқынды дайындалып жеңіске жетеміз деген ойдамын. Жанкүйерлерімізге көп рахмет. Өкінішке орай біздің жерлестеріміз 4-ші орынға жайғасты. Жыл сайынғы дәстүрге айналған чемпионат алдағы уақытта да өз жалғасын таба бермек. Сайтбасар Нұрлан Қонаш, Рустам Чумашев, ТДК 42 телеарнасы. Ақжайық футбол командасы жеңіс күні жеңіліске ұшырады. Оралдық аяқдопшылардың кездесуі Ақтаудың Каспий командасымен болған тұғын. Алғашқы голды ақжайықтық Эльдар Абдырахманов соққанымен алаң иелері басымдық танытып, кездесу 2-1 есебімен Каспийдің басымдылығымен аяқталды. Бүгінде Ақжайық ел чемпионатының бірінші лигасы аясында кезекті кездесуіне дайындалуда. Здесь у нас 16 числа она будет. Келесі ойын 16 мамыр күні өз алаңымызда өтеді. Қарсыласымыз Шымкенттің Қыран командасы. Бұл команда мықтылардың қатарында. Өткен жылы премьер-лигаға шығу үшін күштерін сынға салған болатын. Қазір біздер осы матчты Ақжайық алаңында кешкі сағат 6-да өткіземіз деп жоспарлап отырмыз. Құрметті көрермендер, арна тілшілерінің дайындаған жаңалықтар легі осындай болды. Қадірменді ағайын айтар әңгімеміз салмақты, ұрпағымыз сауатты болғай. Келесі кездескенше сау, аман болайық.